салу шығалым, бізде тұр Григор Мендель. Бірақ Мендель генетика деген терминді енгізген жоқ. Сондықтан жазып қойасында генетиканың негізін қалаушы ол Григор Мендель. Ал генетика терминін енгізді деген балмады ұзында Бетсіз жазып қойы. Генетика термин енгізген қалым. Бетсіз. Келесі. Бірінші генетикаға тоқтамас құрын. Генетиканың алдындағы терминдерге тоқталып өту керек. Ол деген ген, генотип, фенотип, тұқым қуалаушылық, өзгергіштік, доминантты гендер, рецессивті гендер дегеннің барлығына тоқталып өтеміз. Так, сонымен білсін, ол генетика термин енгізді. Келесі ген, генотип және фенотип ұғымдарын енгізген ғалым Йоганс. Йогатсен. Так, енді осы ген, генотип, фенотип деген ұғымдар қандай мағына береді, соған тоқталар. Так, келесі назар аударамыз. Бірінші генетика нені зерттейді, соған тоқталайықшы. Генетика тұқым қуалаушылықты және өзгергіштікті зерттейді. Тұқым қуалаушылық дегеніміз не? Тұқым қуалаушылық дегеніміз ата-анасынан алған белгілердің жиынтығы тура ата-анасына тән қайталау, ешқандай өзгеріссіз, ешқандай өзгеріске ие болмай. Ал өзгергіштік дегеніміз ата-анасынан алған белгілердің өзгер тұқым қуалауын өзгергіштік деп айтамыз. Ары қарай кеттік. Сонымен генетика нені зерттейді деп жазып аламыз. Тұқым қуалаушылықты және өзгергіштікті зерттейтін ғылым саласы. Ары қарай. Так, енді генетиканың есептерін шығармас бұрын бірінші терминдермен тоқталып өтейік. Үлкен п қандай сөзден шыққан? Parents, parenta, ата-ана деген мағынаны береді. Жазып отырамыз қарап. Так, үлкен f ол ұрпақ деген мағынаны білдіреді. Ұрпақ деген мағынаны білдіреді. Так, ұрпақтар болуы мүмкін. F бірінші ұрпақ, F екінші ұрпақ, F үшінші ұрпақ. Яғни мынау тікелей баласы, немересі, шөбересі деген сияқты ары қарай кете береді. Генетика тек қана біз өсімдіктерде емес, ол адамдарда да, ол жануарларда да Мендель заңдары орындалады. Қазір біз Мендель заңдарын қарастырамыз. Одан кейінгі тұрған белгі, үшінші белгіні көріп тұрсыздар ғой, иә? Ол аналықтың белгісі. Аналықтың белгісі қандай? Бұл Венераның айнасы деп айтамыз, иә? Венераның айнасы. Келесі мынаның белгісі? Аталықтың белгісі. Не деп айтады? Марстың қалқаны және жебесі. Келесі X дегеніміз ол не? Шарлстың белгісі. Жазып отырамыз. Фенотип дегеніміз не? Фенотип деген тақырыпта жазылып тұр, организмге тән ішкі және сыртқы белгілердің жиынтығы деп. Сендер қарапайым түсіну үшін мысал бар. Сырттан қараған кезде көресің. Например, ерке баланы алатын болсын. Ерке баланың шашы қара, көзі қара, өзі сыртқы қара тор, бала бойы ұзын, шашы тік деген сияқты нәрселер, иә? Мысалға тақтың да алуға болады. Сара, ақшыл, күсті шашы қоңыр, бойы аласа қыз, иә, көзбен көріп тұрмыз ғой. Вот көзбен көрген нәрселерді біз фенотип деп айтамыз. Вот организмге тән ішкі сыртқы белгілердің жиынтығы. Келесі генотип деген ұғымға мәлімдейміз. Генотип дегеніміз ата-аналарынан алынған гендердің толық жиынтығы. Мысалға сырттан қарап оны көре алмаймыз. Генотип дегеніміз ол ішкі гомозиготалы, гетерозиготалы, доминантты, рецессивті деген нәрселердің жиынтығы. Қазір біз Мендель заңдарына қатысты есеп шығарамыз. Сол кезде генотип деген нәрсе түсінікке тоқталатын боламыз. Сол кезде түсінесіздер. Енді бізде доминантты деген түсінік бар. Доминантты деген ставерді не көріп әрі генетикада тағы басқа нәрселерде қолданады ғой. Не ол доминант деп айтамыз? Басымдылық. Иә, басымдылық береді. Үлкен А әрпіне белгі ол болады. Үлкен А немесе үлкен В немесе үлкен С кез келген ағылшын латын әрпімен белгілеуге болады. Үлкен О. Так, бірден жарыққа шығатын белгіні доминантты белгі деп айтамыз. Ол кез келген үлкен әрпімен белгіледі. Кішкентай әрпімен емес болады. Түсінікті ғой, иә? Келесі қандай белгі? Рецессивті белгі немесе басылыңқы белгі. Ол қандай? Ол көрінбей қалған белгі. Оны латынның кіші әріптерімен белгілейміз. Келесі. Так, келесі рецессивті белгі ол деген көрінбей қалған белгі. Оны міндетті түрде біз латынның кіші әріптерімен белгілейміз. Яғни аға сәйкес кіші үлкен, кіші б, сосын кіші а, кіші с, кіші д кез келген белгі болуы мүмкін. Яғни ол бірінші ұрпақта
көрінбегенмен екінші ұрпақта, үшінші, төртінші ұрпақта жарыққа шығуы мүмкін. Жазбасыңдар ғой, балалар. Так, келесі. Гомозиготалы деген сөз. Генотипінде жазбаламыз. Бірдей аллелі болатын ағзалар. Гомозиготалы деп айтамыз. Гомозиготалы. Үлкен А, үлкен А. Немесе, үлкен Б, үлкен Б. Немесе, былай да болуы мүмкін. Мынау да гомозиготалы жатады. Кіші ала. Бірақ бұны біз гомозиготалы қалай деп айтамыз? Доминантты рецессивті. Гомозиготалы рецессивті белгі. Мынау қандай белгі? Гомозиготалы доминантты белгі. Вот мынау да гомозиготалы белгі болып табылады. Мынау да гомозиготалы белгі. Сондықтан сендер келген кезде әнтіда тек қана үлкен АА немесе тағы үлкен ББ-ны іздемейсіңдер. Кіші А да гомозиготалыға жатады. Мынандай гетерозигот, барлық әріптер, в общем, бірдей әріптер болатын болса, оны үлкен әріптер болатын болса, оны гомозиготалы доминантты деп айтамыз, мынау гомозиготалы рецессивті. Сол сияқты мынаның жанында тағы әріп болуы мүмкін сса деген, иә? Д деген сияқты, мынау например, полигибридтіге жатады. Мынау қандай? Моногибридте, потому что бір ғана белгі жүріп жатыр. Қазір оны тоқталамыз. Келесі аллельді гендер деген түсінік бар. Қандай? Қарама-қарсы белгіні анықтайтын жұп гендер. Так, аллельді гендерді былай деп түсінейік. Мысалға бізде көздің түсін алайықшы. Қара көздің түсі бар, және көк көздің түсі бар, иә? Көздің түсі түс туралы әңгіме болып жатыр бұл жерде. Түс қара болуы мүмкін, либо ақ болуы мүмкін. Мысалға біз қара түсті үлкен А деп белгілейтін болсақ, түстің көздің қара түсін. Кіші А мен біз оның көк түсін белгілейміз. Сонда мынау үлкен А мен кіші А ол бір-біріне аллельді гендер болады. Аллельді гендердің анықтамасын қарандар еді. Қарама-қарсы белгіні анықтайтын жұп гендер. Көріп тұрсыздар ба? Мына жерде белгі тұр. Белгі дегеніміз бұл жерде көздің түсі. Көздің түсі қандай болуы мүмкін? Қара, ақ, қарама-қарсы ба бір-біріне? Қарама-қарсы. Ешқашан А мен Б бір-біріне аллель деген бола алмайды. Не үшін? Себебі бұл жерде уже екінші белгі қосылады. Қандай белгі? Например, мынау көздің түсіне жауап беретін болса, например, көк немесе қара, мынау уже шаштың бұйралығына жауап беруі мүмкін, иә? Шаштың пішініне бұйра немесе тік шаш деген сияқты. Мынау уже аллельді емес екен. Біз оған кейінірек тоқталамыз. Сондықтан аллельді гендер дегеніміз ол қандай екен? Қарама-қарсы белгіні анықтайтын жұп гендер. Келесі біздің тоқталатын түсінігіміз қандай? Гетерозиготалы. Гетерозиготалы жазылып тұр. Генотипінде әртүрлі аллелі болатын ағзалар. Яғни үлкен А және кіші гетеро, иә? Әртүрлі міне. Гетерозиготалы деп айтамыз. Мынау үшін, мынау қандай жатады? Екі әріптер, иә? Сондықтан екіні басқаша не деп айтамыз? Ди, иә? Сондықтан мынаны айтамыз. Ди гетерозигота деп жазсаңдар. Ди гетерозигота. Ди гетерозигота деген сөз кейіннен есеп шығарған кезде керек болады. Себебі айтады, иә? Ата-аналары ди гетерозиготалы ұрпақтарды бір-бірімен будандастырғанда деп мәтін басталады. Сол кезде керек болады сендерге жазып алыңдар. Ди гетерозигота. Ал егер мынаның қасына тағы бір әріп қосатын болсақ, ол қандай болады ол кезде? Три гетерозигота болады. Тағы әрі қарай әріп қоса беретін болсақ, полигибридті будандастыруға уже мысал болып кетеді. Түсінікті ғой, иә? Гетерозигота дегеніміз, значит, сендерше қандай үлкен әріп пен кіші әріп. Түсінікті? Так, дальше. Енді менде тұқым қуалаушылықты зерттеу үшін қандай өсімдік табылды? Бұршақ. Бұршақ, бұршақ. Енді неліктен бұршақты алып соған мән берейікші? Мендердің бұршақты зерзат ретінде алу себебі. Біріншісі, жазбаламыз дәптерге бірнеше белгілері бойынша бір-бірінен айқын ажыратылатын көптеген сорттар бар бұршақтың. Көптеген сорттар бар. Екінші белгісі, өсіруге өте қолайлы. Яғни капризді емес, тез өсіруге өте қолайлы. Так, үшінші, өздігінен тозаңданады. Өздігінен тозаңданады дегеніне кім маған айтады? Бір гүлдің өз аталық тозаңының сол гүлдің аналығының аузына келіп түсу алды қарастырдық қой, иә? Әзира. Так. Немесе гүлдер ашылмайды тозаңданады деп айтуға болады. Төртінші себебі,
Қолдан тозаңдандыру арқылы өсімтал будандар алуға болады. Жазып алдық па? Жас. Әрбір. Так, енді гибридологиялық әдістің негізгі жағдайлары қандай? Осы сендерге сегіз вариантты сұраққа керек болады. Негізгі жағдайлар. Жас вариант болсын. Будандастыру үшін бір-бірінен жұп белгілері бойынша айқын ажыратылатын бір түрдің даралары алынады. Сендерде вариант болады, көп түрдің даралары алынады деген. Бірақ дұрыс жауап бір түрдің даралары алынады. Бір түрдің. Яғни бұл жерде бір түр дарасы деп отырған бізде кім ол не? Бұршақ, иә? Бұршақтың даралары алынды әр түрлі. Екінші, зерттелетін белгілер тұрақты, яғни бірнеше ұрпақ бойы қайталанып отырады. Варианттар болады сендерде, бірнеше зерттелетін белгілер тұрақсыз деген. Сондықтан осын жазып аламыз. Үшінші белгісі, әр ұрпақты алынған будандарға жеке талдау жасалып, нақтылы сандық есептеулер жүргізіледі. Вариант болады, болжалды сандық есептеулер жүргізіледі. Сондықтан нақтылы деген мынау қызылмен тұрып беріліп тұр ғой, иә? Соны міндетті түрде астын түртіп жазып алыңдар. 8 вариант сұрақты келеді. Жасыл сонда қалай болады? Кіші А.
КША, КША ол жасыл түсті. Жасыл түсті, яғни, мұнат алтын ол ол бәрі қалып осық. Так, енді екі бірдей әріп тұрған кезде әр қашамыз только бір ғана әріп кетсіреміз. Гамета ғажыра көзеп тұрмыз. Бір ғана. Мұнатты да бірдей әріп тұрған? Бірдей әріп тұр. КША ғана түсіреміз. Сөйтеміздің на екен бір-бірінен қызы саламыз. Мұнаның түсі қандай? Сары. Доминант белгі ма? Доминант белгі, да? Сондықтан сары деп жазып қоямыз. Бұл F бірінші ұрпақ. F бірінші ұрпақта түгелімен 100% деп жазып қоясыңдар. Сары. Сыртынан көріп тұрмыз ғой, ә? Түгел барлығы сары екен. Тақтаға қараңдаршы. Сары. Түсті бұршақты, жасыл түсті бұршақты бұдан дастырған кезде F бірінші ұрпақтың барлығы сары түсті болған. Значит, бұны не деп атаймыз? Біз бір келкілік заңы деп айтып қоямыз. Жазасыңдар, Менделдің бірінші заңы немесе бір келкілік заңы деп айтуға болады, барлығы бірдей болды. Барлығы бірдей гетерозигота ма, гомозигота ма? Гетерозигота, себебі үлкен әріп кіші әріп. Барлығы осындай гетерозигота болды. Так, Менделдің бірінші заңы немесе бір келкілік заңы деп айтуға болады, тағы да не деп айтуға болады? Доминанттылық заңы деп айтуға болады. Солай деп жазыпты. Толық доминанттылық заңы деп айтамыз. Толығымен. Себебі сары түсті жасыл түсті толығымен басып белгісін жойып жіберді. Бұл Менделдің бірінші заңы. Сұрақ бар ма мына жерде? Жоқ, иә? Бұл Менделдің бірінші заңы. Барлығы бірінші ұрпақта толығымен 100% болып шықты. Кім түсінбей қалды? Назира, түсіндің ба? Иә. Түсіндің ғой, иә? Ұялмай сұрай беріңдер. Менделдің бірінші заңы. Бір келкілік заңы немесе толық доминанттылық заңы деп айтамыз. Әрі қарай кеттік. Так, енді осыған байланысты есептер шығарып көрейік. Тақтаға ма береміз? Ең бірінші есепті оқыңызшы. Гомозиготалы ерте пісетін өсімдікті кеш пісетін арпамен будандастырғанда бірінші ұрпақтың барлығы генотипі бойынша қалай? Гетерозигота ма, гомозигота ма, соны анықтау керек. Так, гомозиготалы ерте пісетін өсімдікті кеш пісетін арпамен будандастыру. Гомозигот, так, үлкен әріпті біз не деп айтамыз? Ерте пісетін деп аламыз, иә? Ерте пісетін. Қазір бірінші есепті бірге шығарайық. Одан кейін арғы есептерді сендер өздерің шығарып көруге тырысасыңдар. Ерте пісетін өсімдік. Мынау кіші А, значит, қандай? Кеш пісетін өсімдік. Кеш пісетін өсімдік. Арпа, иә? Арпа деп тұр ма? Жарайды, арпа болсындар. Гомозиготалы ерте пісетін өсімдік дегеніміз сонда қалай болады? Генотипі қандай болады оларға? Үлкен А ма, кіші А ма, қалай болады? Үлкен А, дұрыс айтасың. Мынау гомозиготалы ерте пісетін деп аламыз. Кеш пісетін өсімдікпен будандастырсақ, кеш пісетін өсімдік қандай болады сонда? Екі кіші А. Бірінші ұрпақтың барлығы, мынадан F бірінші ұрпақ қандай болып шығады? Гетерозигота ма, гомозигота ма? Гетерозигота, иә? Сонда толығымен ерте пісетін өсімдік пе, кеш пісетін өсімдік пе? Барлығы 100% ерте пісетін өсімдік дейсіңдер. Ана жерде жазылып тұрса шартында, иә? Гетерозиготалы немесе гомозиготалы екенін анықтау. Мыналардың барлығы қандай болады? Гетерозиготалы ерте пісетінде өсіп жауап жазып қоясыңдар. Есептің шартымен есебін жазу керек. Так, міне. Мынау шешуі. Сонда барлығы гетерозиготалы деп жазасыңдар. Гетерозиготалы. Так, келесісі. Келесіне қарай. Ерлі зайыптылардың екеуі де альбинизм генін тасымалдаушы, бірақ дендері сау. Олардан әртүрлі жұмыртқалы егіз балалар дүниеге келген, олардың альбинос болуының ықтималдығы дейді. Так, ең бірінші альбинизмді бұл тұқым қуалаушылықты айтып айтып, альбинос деген не екенін анықтаушы? Жоқ, альбинизм. Терісінде, иә, пигменттің аз болуы, иә, қас, кірпік, шаш, барлығы сары ақшыл түсті, терінің түсінде пигмент өте аз болады, меланин пигмент.
Енді мына есеп шығарып отырсақ, ерлі зайыптылардың екеуі де альбинизмге тасымалды. Так, сендерге батыс қазір. Альбинизмге шығарасыз. Хорошо, да. Альбинизм гені рецессивті тұқым қуалайды.
Бұлай деп жазып қоясың ғой, үлкен А, ол қара деген сияқты. А, ол басты мен болса қара түсті болады. Дұрыс, қара түсті. Қара түсті. Кіші А, бұл басынан көбелгі және ақ түсті болады. Олардан келген. Қара және А, зоозиготалардан түстерін қорқақ. Анасы ақ түсті, әкесі қара түсті. Молодец. Бұлардан бір генотип түсіледі. Және де бұлар гетерозиготалы 100% қара түсті болады. Молодец, өсіп жатасыңдар. 100% гетерозиготалы қара деп жатасыңдар. Түсінікті, дальше ары қарай кет. Мынаны ауызша білейікші, 4-ші есепті. Жарай ма? Қараңдар. Сары түсті гетерозиготалы асқыршақты бір-бірмен шағыстыру арқылы алынған ұрпақтың фенотипі. 1-2-1. Дұрыс. Сары түсті. Қазір оны ажырау мендердің екінші заңын өтеміз, сол кезде шығарамыз, е? Сонымен бірінші заңға қатысты сұрақ бар ма? Есептен шығарып алдыңдар, е? Бірақ онда бірінші заңды түсіндіретін болсақ, онда кеттік мендердің екінші заңы. Келесі. Мендердің екінші заң. А, мұна есеп шығарайықшы, мендердің екінші заңы. Қара көзділік гені доминантты, көп көзділік гені рецессивті дейді. Әкесі де, шешесі де гетерозиготалы қара көзділік жұбайлардан көп көз баланың дүниеге келуі мүмкін бе? Да? Мүмкін бе? Бұлай шығарайық, е? Біз де жазықты қарайыз. Так, қара көзді... Мұнау қара көзді. Кіші А, ол көп көзді. Көп көз. Мұнау қара көз. Доминанты деп жазып тұр, е? Әкесі де, шешесі де гетерозиготалы қара көз болатын болса, онда қалай болады? Үлкен А, кіші А. Әкесі де, шешесі де. Гетерозиготалы қара көз. Осы балалардан көп көзді баланың дүниеге келу мүмкін бе? Ажыратқан кезде үлкен А, кіші А, үлкен А, кіші А. Мынаны алдына мен қосамыз. Үлкен А, үлкен А. Үлкен А, кіші А. Мынаны алып қосамыз. Үлкен А, кіші А. Былай қосамыз. Кіші А, кіші А. Мынаны түсі қандай? Қара көз. Қара көз. Қара көз. Көп көз. Сонда екеуі де гетерозиготалы қара болған кезде, значит, көп көзді баланың дүниеге келуі мүмкін. Егер бұрынғы ата-бабаларында көп көзді адам болса, түсінікті? Ары қарай. Так, қазіргі, болмаса деген. Қазіргі біздің шығарып жатқанымыз мыналардың барлығы толық доминанттылыққа мысал. Толығымен бір ген, екінші генді толықтай басып шығаруға мысал. Енді келесі біздігі толымсыз доминанттылық деген нәрсе болады. Мынау соның жауабы. Міне, қазіргі есептің жауабы. Енді біз толымсыз доминанттылыққа есептер шығарамыз. Тұқым қуалаушылықтың аралық сипаты немесе толымсыз доминанттылық. Тақтаға қарайық. Мысалға қараңдар, қызыл гүлді өсімдікті ақ гүлді өсімдікпен бұдан бастаған кезде. Например, раушанды алайық, иә? Ортадан қандай гүлді өсімдік шыққан? Қызғылт гүлді, иә? Бұл өсімдіктерде өте сирек кездесетін құбылыс. Бұны толымсыз доминанттылық деп айтамыз. Толымсыз доминанттылық. Так, енді тақтаға бері назар аударамыз. Так, бағанадан шығармамыз қандай доминанттылыққа мысал болды? Толық доминанттылыққа мысал болды. Енді толымсыз доминанттылық. Так, толымсыз доминанттылықпен есептер басталған кезде үш ақ түрлі вариантпен басталады. Бірінші былай деп басталады. Раушан гүлінде деп басталады. Жазбасыңдар. Намазшан гүлінде деп басталады. Немесе түн аруы, немесе түн сұлуы өсімдігі деп басталады. Өсімдік осындай мәтінмен есеп басталған кезде міндетті түрде есепті толық емес толымсыз доминанттылыққа аударамыз. Енді қарайық. Бізде үлкен А-ның түсі қызыл. Кіші А ол ақ түсі. Егер біз мендер заңдарына бағынып толық доминанттылыққа бағынатын болсақ, генотипі мынандай белгі қандай түске жауап береді? Қызыл түске жауап береді, иә? Қызыл. Мынаның түсі қандай? Ақ. Енді F1 ұрпақ бойынша егер толық доминанттылыққа бағынатын болсақ,
Гетерозий бы талшат, бұдан қандай болу керек? Бауымен қызыл болу керек қой, бауымызды дайынатып та арық сипаты бар. Қызыл болу керек қандай болады? Қызғылт болады. Қызғылт. Енді біз осы F1 ұрпақты, қызғылтты өз-өзімен будандастырамыз. Өз-өзімен будандастырған кезде бізде лесіндер қой, уже білу алында. Үлкена, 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 кіша, үлкена, кіша, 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 кіша. Нанысы қандай болады? Қызыл. На екенің түсі қандай болады? Қыз, ғыл, нанының түсі? Ақ болады. Енді осы жердегі фенотип пен генотип бойынша ажырау ара қатынасын сұрайды бізде міндетті түрде. Так, фенотип деген сырттан көріп тұрған нәрсе, значит, қандай? Төртеу болатын болса, иә? Төртеу. Төртеудің қаншауы қызыл? Біреуі қызыл. Так, қаншауы қызыл? Екеуі қызыл. Қаншауы ақ? Біреуі ақ. Сонда фенотип бойынша ажырап қарым-қатынасы қандай? Бір, екі, бір. Осын жазасыңдар, фенотип бойынша. Сырттан көріп тұрған нәрсеңіз. Енді генотип бойынша ажырап, мен сіздерге оған айтып ма? Айтқан кезде түсіндіріңіз. Үлкен әріп пен кіші әріптерді санына береміз. Доминантты гомозигота қанша? Доминантты гомозигота. Міне. Доминант, иә, бір дейді. Гомозигота, иә, ол қандай? Біреу. Доминантты гомозигота. Так. Гетерозигота алар қаншау? Екеу. Так, рецессивті гомозигота қаншау? Біреу. Сонда генотип бойынша да, фенотип бойынша да ажырау ол қандай болады? Бір, екі, бір. Осын жазасыңдар, осын сәтсіңдер. Міндетті бір. Немесе пайызға бөлетін болсақ, мына не деп айтуға болады? 25 пайыз. Мына екеуі қандай болады? 50 пайыз деп. Осын сұрайды. Мынау қандай? 25 пайыз. 25, 50, 25. Осын сұрайды міндетті түрде сендер. Жазбаңдар. Толымсыз доминанттық деп айтамыз. Аралық сипаттың тууын. Енді мына есепке мән берейік. Есепке қараймыз, бағыңыз. Екі қызғылт тінсұлу өсімдігін будандастырғанда, екінші ұрпақтағы қызғылт гүлдің пайда болу ара қатынасы бөлшек пе? Сразу мына жаққа қарай салайықшы. Екінші ұрпақта, иә? Екінші. Мынау бізде F1 ұрпақ айтқан. Көріп тұрсыңдар, иә? F1 ұрпақ қызыл етін, иә? Енді F1-ді өз-өзінен будандастырған кезде бізде мыналар шықты, иә? Бұлар қандай? F2 ұрпақтар. Енді F2 ұрпақта қызғылт гүлдің пайда болу ара қатынасы бөлшек пе? Значит, төртеу, иә? Төртеудің қаншауы қызғылт? Екеуі. Сонда дұрыс жауап төрттен екі деп жазасыңдар. Ананың мәтінді жазасыңдар да. Осы төрттен екісі қызғылт. Түсінікті ма, сұрақ бар ма? Жоқ. Арнайы келесі. Так, түн ару өсімдігінің қызыл түсі ақ түске толымсыз доминантты. Осы өсімдіктерді өз ара будандастырғанда қызыл түсті гүл алынды. F2 ұрпақтарының генотипі мен фенотипінің саны қатынасы. Ол қайсысы? Міне. F2 ұрпақтарының генотип мен фенотипінің ара қатынасы. Екеуінікі бірдей. Бір, екі, бір, бір, екі, бір. Мына бір, екі, бірдің қайдан шыққанын түсіндіңдер ғой, ә? Бұл уже әріптерге мән береміз. Ал фенотип кезінде уже түстерге мән береміз. Так. Ары қарай кеттік. Келесі, Менделдің екінші заңы немесе белгілердің ажырау заңы жазылды. Менделдің екінші заңы немесе белгілердің ажырау заңы. Так, мынаны өшіре беремін бе? Бұл кезде уже фенотип пен генотип бойынша қарым-қатынас толымсыз доминанттағы сияқты бір екі бір болмайды, сәл өзгешерек болады. Бағана бізде Менделдің бірінші заңында мынау сары түсті еді, мынау жасыл түсті еді, бұдан F1 ұрпақта не шыққан еді? 100% гетерозиготал сары шыққан еді, иә? Енді Мендел алда осы шыққан сарыны бір-бірімен будандастырды. Екі сарыны. Так, бұдан гаметаға ажыратқан кезде үлкен А, кіші А. Үлкен А, кіші А. Енді біз не істейміз? Мынаны аламыз да, мынамен қосамыз. Үлкен А, үлкен А. Мынаны алып, мынамен қосамыз. Үлкен А, кіші А. Мынаны алып, мынамен қосамыз. Үлкен А, кіші А. Сосын келесімен қосқан кезде бәрі бір-бірімен будандасып шықты ма? Шықты, иә. Так, мынаны түсі қандай болады? Сары. Сары неше сары? Өте номинанты беріп тұр, иә? Мынаны
келген кезде үшеуі сары, біреуі жасыл. Сонда фенотип бойынша ажырау үшін бірге қатынасып жазасыңдар. Генотип бойынша ажырау. Генотип деген кезде неге мән береміз деп жатыр? Әріптерге мән береміз. Так, гомозиготалы дәмін атығанша. Біреу ғана мұндай дейін, біреу. Так, гетерозиготалы. Екеу. Біреу. Бір, екі, бір. Бұл генотип бойынша қарап жатасың. Мен сұрайды обязательно. Осы қошып жазасың. Томсыз доминанттықтан бір айырмашылық бар ма? Бар, иә, томсыз доминанттықта екеуі де бірдей болмайды ғой, фенотип, генотип бойынша ажырау бір екі. Так, бұны белгінің ажырауы немесе қалай деп айттық? Мендердің екінші заңы. Яғни, ата анасына ұқсамайтын екі сары болса да, одан бұрынғы атасында жасыл түс болды, сондықтан жасыл түс қайтып жатқа шықты. Яғни, ажырады, иә, екі түрлі белгі пайда болды. Сонымен моногенетті будандастыру деген қандай екен? Бір жұп қарамаған сүйеді. Немесе көздің түсі, тұқымының түсі, гүлдің пішіні деген сияқты. Енді біз келесі дегибридті будандастыруға өтеміз. Дегибридті будандастыру деген уже бұл жерде мендердің үшінші заңы осы дегибридті будандастыру деген. Мендердің үшінші заңы деп тәуелсіз ажырау заңы деп жазып. Біз бағанадан бері тұқымның түсімен жұмыс жасап жатырмыз. Тұқымның түсі жасыл немесе сары деп жатырмыз. Енді біз екінші белгі қосамыз. Қандай ол? Балалар, тұқымның несі? Пішіні. Қандай болуы мүмкін ол? Көрдіңіздер тақтада. Сегіз болуы мүмкін немесе қандай болуы мүмкін? Бұдыр болуы мүмкін. Енді барымыздан қана береміз. Дегибрид деген сонда екі жұп қарама-қарсы белгілері бойынша ажыратылатын ағзаларды будандастыру деп атаймыз. Енді біз сразу тақтаға жазып қоямыз, есеп шығармашы болдық. Қалай? Үлкен А бізде неге жауап берді? Сары түс. Кіші А ол қандай? Жасыл. Енді біз тағы қандай әріп қосамыз? Б деген әріп қосамыз. Үлкен бұның пішіні қандай? Сегіз. Кіші Б қандай болады? Будыр. Будыр. Мына екеуі тұқымның несі? Пішіні. Бұл бір белгі. Мына екеуі тұқымның несі? Түсі. Бұл екінші белгі. Екі белгі шықты ма? Екі белгі. Оқушылардың барлығы мынадан қате жіберді. Мектепте мысалы мына жерде сары жасыл деп тұр, бұл екеу дейді де, алдыда осыған екі әріпті қолданып есеп шығарды. Ондайға есеп шығармаймыз, түсінікті ғой, иә? Бұл жерде пішін мен түс просто мына қарама қарсы белгілер жай ғана. Так, енді мен демесе. Так, мынаның түсін ажыратайықшы. Пішінің вообще сыртқы фенотипі. Сары, тегіс. Так. Мынаның түсі қалды. Сыртқысы. Жасыл. Будыр. Так, мына жаққа генотип ажырату деп айтамыз. Қазір генотип ажыратуды үйренеміз. Мынадан қандай шығады? Үлкен А, үлкен Б. Басқа вариант жоқ қой бұдан басқа. Екіншісін шығарды ғой, тағы үлкен А, үлкен. Зачем мынаны басқа алып тұр, иә? Біреу ғана шығады. Так, мынадан қандай шығады? Кіші А, кіші Б. Просто жаңа екеуі қосып қояды, тоже самое қоса саламыз. Ананың қасына бұны бұның қасына жазамыз. Сол кезде үлкен А, кіші А, үлкен Б, кіші Б. Бұл қандай ұрпақ? F бірінші ұрпақ. Сынамықта, фенотиптан қандай шықты? Жасыл бұдыр, иә? Жасыл бұдыр, иә? Жоқ. Сары тегіс. Неше сары тегіс? Себебі доминантты гендер тұр. Сары тегіс деген нәрселер. Так, Мендель алдыда осы сары тегісті бір-бірімен будандастырды. Енді мынаны біз генотипке ажыратамыз. Генотипке ажыратқан кезде былай істейсіздер. Мынау бізде не деп аталады? Дигетерозигота деп аталады. Бағана естеріңдер жазып қояды. Дигетерозигота. Дигетерозигота. Сендерді әлі сұрақ қой. Дигетерозиготада бөлінетін гаметаларды анықта деген. Сол кезде сендер бетесіңдер. Мынадан ажырайды. Бірінші үлкен А, үлкен Б. Бұл, так, мына жерге аналық. Аталық белгісін қойып. Үлкен А, үлкен Б. Так, сосын үлкен А, кіші Б. Сосын кіші
кша, үлкен бі, сосын кша, кша. Мұны қатып қалған нәрсе, но еш қашан өзгермейді. Дегенде өзек отырған қанша гамета шығар дейтін осы, төрт түрлі гамета шығар. И еш қашан өзгермейді, сен неге міндет түрде әнтеда болады мұсы. Бұл неден шықты бізде? Аналықтан шықты, я? Біздің пенет деген жақсы кісі, бір атамыз, бізге оңай болу үшін осы нәрсені істеп кетті. Бұл пенет торы деп. Пенет торы. Мынау неден шықты? Аналықтан шықты. Аталықтан да осындай нәрсе шығар, ол біліп тұрсыңдар ғой, я? Арнау ет тоже қоқын. Сондықтан мұналарды алып, мен қайқа қырзам. Аналықтан осындай нәрсе шықтыңыз, значит, аталыққа да. Осылар көшіп тұрғанбыз. Үлкен А, үлкен В. Сосын қандай? Үлкен А, кіші В. Сосын кіші А, үлкен В. Сосын қандай соңында? Кіші А, кіші В. Енді детелер, так, мынаны аламыз да, просто бір-бірімен қоса береміз. Кім бірінші қосып шығарып, мен ба сендермен давай жұмыс істейміз. Үлкен А, А, Б. А, А-ның басына, бұны, бұның басына жазамыз. Кім бірінші болады, значит, оны? Мен болдым. Құтылдың. Негізі өтірі айтамыз, значит, оны. Алмай. Тура, мы с ним тоже жили, не? Шабор не жил, сегодня мы с ним тоже жили.
разуфилышым. Бірақ бұл жұмыспен тіркес тұқым қалуды. Так, мына жерде сұрақ бар маған. Көріп алыңдар, түсіріп алыңдар ма, қазір дей беретін бүгін басқа есеп шығамыз. Так, болды ғой, енді тақтаны қараңдаршы. Ең бірінші сол жаққа қараймын берейін. Генотип ажыратып үйренеміз бірінші есеп шығармайды. Қараймыз, ең бірінші үлкен. Так, ең біріншіден қанша түрлі генотип шығады. Так, қарайықшы, ал үшеуін шығарайық онда. Так, қандай генотип ажыратып жатыр? А, Б. Үлкен мен кішімен айтты. Үлкен А, кіші Б. Сосын, кіші А, кіші Б. Үшеу емес, балалар үшеу емес. Екі автобір комбинация шығады. Түсінікті ма? Басқа байда жоқ қой мұнда? Так, дальше, екіншісін қараймыз. Қанша түрлі комбинация шығады екіншісі? Так, А, А, Б, Б. Одан только қандай үлкен А, кіші Б шығады, иә? Так, мен тақтан дұрыстыр. Үшіншісіне қандай шығады? Төртеу. Төртеу мен жазып тұр. Иә? Көріп тұрсыңдар. Так, төртіншісіне қандай комбинация шығады? Біреу қандай? А, кіші. Үлкен А, үлкен А. Келесі бесіншісіне. Қандай екеу? Үлкен А, үлкен Б. Кіші А, үлкен Б. Кіші А, үлкен Б. Так, келесі. Предпоследний. Қандай? Кіші А, үлкен Б. Дұрыс айтасыздар. Соңғысынан? Екеу қандай? Үлкен А, үлкен Б. Үлкен А, кіші Б. Генотип ажыратудан шатаспайсыңдар ма енді? Бұл не үшін керек? Есепті шығарған кезде генотип ажыратуды білмейсіңдер, есептің бүкіл қате болады. Түсінікті ғой, мына жерде ешқандай сұрақ жоқ па? Жоқ болса онда есеп шығарамын. Так, ең бірінші есеп кім шығарып береді? Ең бірінші есеп. Ардақ кеш. Кіші А, кіші Б. Дұрыс қой?
Кіші а, кіші бі. Так, аталықта тура сөйлесі, мұнаш, аталықты мұнаш қажынасын. Қандай? Үлкен а, үлкен бі. Сосын, бұлай бар, әй, кіші бі, дұрсы айтасын. Сосын, кіші а, кіші бі. Бұлай бар, айсыз. Енді, бұлай, сіз бұлай. Енді просто аласында пенет торпысы қоса дейсін. Енді мұналардың фенотипін анықта. Қызым әліш. Сол жерде жазылыңыз. Мұна жерде жазылыңыз. Сары. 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 Бұды. Сары. Бұды. Сосын? Жас. Жасы бұды. Сонда үш сары бұды. Фенотип бойынша десе. Үш сары бұды. Екі жасы бұды. Вот.
Апесін тұрған әдет бір? Т-а. Төрт, баян жоқ ойда. И, а, и, б. Бұл апесін қатыр. Тұра бұл өзі бұл сияқтар. Мұнадан қандай бір ғана әріп шығарамыз, и, б. Мұнадан екі түр бір ғаметті шығарамыз, и, а, и, б. Так, мұнаны алып, ең бірінші. Неге қосамыз? И, а, и, б. Так, мұнаны алып қосамыз. Ибо, ибо. Новая часть шкатул, вторая шкатул, новая часть шкатул, шесть шкатул. Сегодня шесть из шкатул, а если вторая была молза, оларда тек қана үшінші және төртінші топтағы адамдар дүниеге келеді балалар. Басқа топтағы балалар дүниеге келуі мүмкін бе? Мүмкін емес. Қандай жағдай? Көршінің баласы. Иә? Так, дальше. Ары қарай келесі сетті шығарамыз. Ай, ана ауша шығаршы, екінші сет, спокойно шығарамыз. Әке шешесінің қанды екеуі де бірінші топ болатын болса, балалардың қандай болады? Ну, естественно, бірінші топ. Так, келесі үшінші есеп. Шешесінің қанды гомозиготалы екі, әкесінікі төрт болатын болса, шығарамыз болады. Гомозиготалы, иә. Гомозиготалы екі, әкесінікі төрт. Екі мен төрт. Так, үшінші есеп. Ардақ, келші. Төрт неші алды? Кел, кел, кел. Кел. Сынаш келші бар? Акесінің қаны үшінші топ гомозиг оталы, анасының екінші топ кетер болады. Үшінші топ гомозиг оталы, екінші топ кетер болады. Болама?
Анасы кетерезек оталы үшінші топ, әкесі кетерезек оталы үшінші топ болады. Онда кометы бар. Балалар осымен бүгінгі сабағымызды аяқтадық. Келесі кездескенше, хош сау болыңыздар.